Азаматтардың әл-ауқатын көтеру, қаржылық сауаттылығын арттыру мақсатында елде нақты қадамдар жасалып жүйелі жұмыс қолға алынды. Ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев әділетті Қазақстанның экономикалық бағдаратты Қазақстан халқына жолдауында азаматтардың қаржылық сауатын арттыру өте маңызды деп атап өтті. Бұл ретте Аманат партиясының қарызсыз қоғам жобасын ерекше атап өту қажет. Соның арқасында елдің 8 аймағында 20 мыңнан астам адам қаржылық сауатын арттырды. Олардың көпшілігі 10 және одан да көп несие алған адамдар. Бұл жоба аз уақытта өзінің тиімділігін көрсетті. Үкіметке Аманат партиясымен бірлесіп, оның ауқымын кеңейтуді тапсырамын. Қарсыз қоғам жобасының игілігін бүкіл еліміз көруі қажет деді. Бүгінгі таңда берілген тапсырма негізінде елдің әр аймағында осы бағыттағы жұмыс істелуде. Осы тапсырма аясында Аманат партиясы бізбен бірлесе отырып, қарсыз қоғам жобасын дайындап, қазіргі таңда Шығыс Қазақстан облысында іске асыра бастадық. Біздің барлық қалалар мен аудандарымызда бұл жоба іске асырылатын болады. Арнайы Астанада оқып, осы бағдарлама бойынша 5 ментор келіп, қазір бүгінгі күні Өскемен, Риддер қаласында және Шемонайха, Глубокий аудандарында жұмыстарын бастап жатыр. Жоба бойынша басқа да барлық аудандарда алдағы уақытта осындай оқулар өткізіледі. Азаматтардың қаржылық сауаттылығын арттырып тапқан нәпақасын барынша мақсатты жұмсалуына бағыт беруге негізделген осындай курстардың берері мол. Алғашқы қатысушылар ақпан айының бірінші 10 күндігінде білім алды. Олардың қатарында қала тұрғыны Сергей Еременко да бар. Я пришел для повышения своей финансовой грамотности. Мен мұнда өзімнің қаржылық сауаттылығымды дамытуға келдім. Негізі мамандығым заңгер, бірақ мамандығым бойынша жұмыс істемеймін. Бюджеттік мекемеде қызмет етемін. Отбасылық бюджетті жоспарлау бойынша көбірек ақпарат алғым келеді. Курсқа келушілерге арнайы Астанадан білім алып келген 5 ментор 2 тілде сабақ өткізеді. Сабақ еркін форматта өтеді. Будем начинать с бюджета семьи. Ең бастысы біз отбасылық бюджетті жоспарлаудан бастаймыз. Яғни отбасылық бюджетті дұрыс есептеуді үйренеміз. Шығындарды оңтайландыру жолдарымен қосымша табыс көзін табуды қарастырамыз. Биыл жоба аясында Шығыс Қазақстан облысындағы 6500 адамды оқыту жоспарда бар. Барлығы аудан, қала, ауыл тұрғындары қамтылады. Жоба аясында қала, аудан, ауыл тұрғындары қамтылады. Оқимын деген азаматтарға есік ашық. Алғашқы тыңдаушыларын жинап, ақша ұстауды, жинауды, үнемдеуді үйреткен менторлар 5 күнде көптің көкейіне қонымды ақпаратты беруге тырысты. Ұйымдастырушылар халық тарапынан қолдау тапқанына дән риза. Мен Глубокий ауданына бардым. Глубокий ауданда қарапайым медбике оқып отыр екен. Өзім осында сұранып келдім дейді. Сол медбикенің айтысына қарағанда мен бұрын қолымдағы ақшаны қалай есептеуді де бұрын білмеппін. Қазіргі кезде осы курстың нәтижесінде формула жасап есептеп шағын жанұялық бюджеттің өзін қалай үнемдеуге болатынын үйреніп жатырмын деген жақсы пікірлер айтып жатыр. Осындай пікірді тағы 2-3 адам айтты сол жерде. Сонымен қатар өздері осы тыңдағандарының барлығын жанұяда өзінің балаларымен бірге талқылап, балаларының пікірін тыңдап, балаларына осы арғырай үйретіп, туысқандарымызға үйретеміз деп көп жақсы тиімді жақтар өте көп деп айтып жатыр. Мұнда келушілердің әр қайсысында жіпке тізіп айтар мәселе көп. Бірі жеке мүлікке қатысты базынасын айтса, енді бірі несиеге қатысты сан сұрақты жаудыртады. Маржан Мұхамеджанова да курсқа қатысушылардың бірі. Болашаққа қойған нақты мақсаттары бар азаматша жеке кәсіп иесі атануға ниетті. Түрлі курстар оқып білімін жетілдірген. Оның да несиесі айтары бар. Басымда бір несие бар. А отбасыңызда жолдасыңыз екеуіңізді қосқанда? Екі несие. Біреуі товарлық, біреуі потребительский дейді ғой сондай. Бұйырса апрельде бітеді. Ипотекалық жоқ па? Ипотекалық жоқ. Ипотекалық сол потребительский деп алғанбыз. Өзімізге қажетті қаржыға байланысты көптеген сұрақтарға жауап алдым. Таңертеңнен түске дейінгі оқып жатқан 4 сағатта теориялық бағытта қаржымен байланысты сұрақтарға жауап аламыз да, түстен кейін өзіміздің, егер бізде сұрақтар болса, практикалық жағынан келіп консультация алуға болады. Негізі өзім көп нәрсені үйрендім. Ақшаны жеке азаматша ретінде ақшаны қалай үнемдеу керек, қай кезде қалай жұмсау керек, қай кезде үнемдеуге болады. Сол жағынан көптеген мағлұматтар алып жатырмыз. Негізі өте пайдалы курс. Бүгінде түрлі қаржылық қиындыққа бетпе-бет келген қаншама азаматтың басында сан түрлі мәселе бар.
Күрмеуін шешем деп жүргенде екіншісі қосылады. Солай тізбектеле береді. Мұның барлығы отбасындағы түсінбеушілікке әкеп соғады. Сол себепті мамандар мұндай жобалардың қарапайым халық үшін тиімді тұстары өте көп екендігін айтады. Бұл жобаның басты мақсаты, өкінішке орай бүгінгі күні біздің елімізде көп деген өзіміздің мына жерлестеріміз, тұрғындар қиыншылықтарға, қаржылық қиыншылықтарға тап болып қалып жатыр. Бұл банктік несиелер болсын, төменгі пайызда кредит алып жатырмыз деп жаңағы қаржылық институттар болсын, басқа кредиттік организациялар болсын, солардың мына өсімдерінің қандай екенін, қандай жағдайда қайтару керектігін білмей осы қаржылық қиыншылықтарға тап болып қалып жатыр. Оның арты жанұялық түрлі қиыншылықтарға кеп соғады. Осының алдын алу мақсатында бұл жобаның бізге берері өте көп. Целью нашего обучения является. Біздің оқу курсымыздың негізгі мақсаты халықтың қаржылық сауаттылығын арттыру. Мәселен, курс барысында біз қажетті ақпараттармен бөлісеміз. Банктердің және қаржылық институттардың тиімді ұсыныстары туралы айтамыз. Түрлі жағдайларды қарастырамыз. Несиені қайта құрылымдау, жеке тұлғаларды банкрот деп танудың жолдарын қарастырамыз. Жоғарыда атап өткен Сергей Еременко әңгіме барысында өз ұсыныстарын да ортаға салды. Оның айтқаны расымен де бүгінгі қоғамда бар мәселе. Хотелось бы получить пользу, какие-то внести в законодательство поправки. Сонымен қатар өз ұсынысымды айтқым келеді. Мәселен, біздің өңірде банкроттылықты қайта қалпына келтіру бойынша маман жоқ. Заңды және жеке тұлғалар ішінде банкрот деп танылып, енді қайтадан қалпына келтіргісі келетіндер өте көп. Мәселен, жеке тұлғада жылжымайтын мүлік иелігінде болса, ол банкрот деп танылмайды. Керісінше, иелігінде еш мүлікі жоқ адам ғана банкрот деп танылады. Мен де осы мәселемен бетпе-бет келдім. Сондықтан осы жағынан білімді толықтырғым келеді. Ал Данияр Рыскелдинов облыс орталығындағы колледждердің бірінде оқытушы, жастармен жұмыс істейді. Ол да курсқа өзінің қаржылық сауаттылығын арттыру мақсатында келген. Сонымен қатар соңғы кездері студенттер арасында түрлі себептермен несие алып қарызға батқандардың тұрақты жұмысқа орналасуда кедергілер орын алып жатқандығын айтты. Қарсылығым және жобасы бойынша мен жаңа ең бірінші өзіме керектігі алғаным ол осы колледж қабырғасында жүргеннен кейін. Осы студенттердің мәселесі. Бірінші студенттердің мәселесі қазір 18 жастан бастап несиелеу кішкентай микрофинансы организациялар 18 жастан қазір студенттерді несиелеп жатыр. Сондықтан неге бұл бізге проблема болады? Өйткені бізде колледж бітіргеннен студенттер жаңағы кредиттерін төлемеген бойынша олар жұмыспен қамти алмайды, жұмысқа орналаса алмайды. Сондықтан біз жұмыспен қамту орталығына әрқашанда біз есеп береміз. Есеп бергенде біз қазір ең басты жоғалтатын нәрсеміз ол жаңағы жұмыспен қамту. Жұмыспен қамту пайызы өте төмен болады. Себебі балалардың көбі қазір историядар бұзылған, карталардың бәрі заблокированы, шөттердің бәрі жабылған. Сондықтан олар жұмысқа тұра алмайды официально ешқай жерге, ресми ешқай жерге тұра алмағандықтан балалар басқанда жерлерге жұмысқа кетеді. Сондықтан ең басты мәселе сол, мен заңнамаға өзгертсе деймін, өзгерістер келтірсе, сол жерге кіргізсе, микрофинанс организацияларға 21 жастан деп. Басқа банктер секілді несиелеу рәсімдесе тек қана 21 жас, немесе бір ата-аналарының рұқсатымен ғана. Бұл мәселені Өскемен қаласы Мансап орталығының директоры Арайлым Есімбекова да атап өтті. Алаңдататыны бұл жоғарғы курс студенттерінің жаңағы шоттарының ареста болуы, келешекте бұл жастардың жаңағы жұмысқа тұруына үлкен кедергі келтіреді. Сондықтан көптеген бітіруші түлектермен сөйлескен кезде біз неофициально жұмыс жасасақ, себебі біздің шоттарымыздың бәрі бұғаттауда дегені бұл өте қорқынышты. Сондықтан осындай сауаттылық мақсатында осындай курстар керек, оқуымыз керек, жастар көбірек тартылу керек деп ойлаймын. Бұдан бөлек жаңағы зейнет жасындағы адамдар да хабарласып жатыр, сол өзінің зейнетақысын алуда да кедергілердің келіп жатқаны, себебі қазір сауатсыз оңды-солды кредиттарды алып тастап, қалай төлеймін деп қиналып отырған халыққа бұл өте керек бағыттағы жұмыс деп ойлаймын. Аманат партиясы Шығыс Қазақстан облыстық филиалының төрағасы Сайрангүл Жұмаділова оқу курсы барысында халықтан келіп түскен ұсыныс-тілектер ескерусіз қалмайтындығын жеткізді. Оқыту барысында жалпы оқушылардан тыңдаушылардан арнайы ұсыныстар түсіп жатыр. Осы кредит беруге байланысты
құжаттарға өзгерістер енгізсе, арнайы заңнамаларға өзгерістер енгізілсе деген ұсыныстар бар. Сол ұсыныстарды біз қорытындылап, мәжіліс депутаттарына жолдайтын боламыз. Бұл курсқа сондай-ақ жеке кәсіп ашқандар да келген. Өзін-өзі жұмыспен қамтыған Наталья бұған дейін бизнес бастау жобасы бойынша осындай курсты онлайн оқыған. Курсы я вошла для того, чтобы повысить свою финансовую грамотность, чтобы развить свой бизнес. Мен курсты өзімнің қаржылық сауаттылығымды арттыру мақсатында оқыдым. Сонымен қатар кәсібімді ұйымдастыру, табыс пен шығынды дұрыс есептеу және түсетін пайданы дұрыс есептеудің жолдарын үйрену үшін болмаған керек. Өзіме қажетті көп ақпарат алдым, білімімді жетілдірдім. Біз бір жүйе арқылы жұмыс істеп үйреніп қалғанбыз ғой. Ал бұл жерде ол жүйені бұзып, қатып қалған қағидаға сүйенудің керегі жоқтығына көз жеткіздім. Көптеген мысалдар келтірілді. Маған өте ұнады. Сондықтан өзгелерге де осы курсты оқуға кеңес берем. Әсіресе кәсібін өрге домалатам деушілерге керек білім. Сонымен қатар енді бизнеске келіп, жеке кәсіпкер ретінде тіркелгендерге ары қарай не істеу керектігін де үйретеді. Қажет курс. Ыңғайлысы ыңғайлы түске дейін арнайы жоспарға сай сабақ жүргізілсе, түстен кейін әркім қалауы бойынша заңгердің немесе өзге де сала мамандарынан кеңес ала алады. Осы жолы тыңдаушылар Шығыс Қазақстан облысы бойынша экономикалық тергеп-тексеру департаментінің мамандарынан қаржылық пирамидаға байланысты көп мағлұмат алды. Аманат партиясымен бірге қарсыз қоғам жобасы жүзеге асырылып отыр. Негізінен бүгінгі келген тыңдаушыларға, қатысушыларға қатысты біз осы қаржылық пирамидасы бойынша кеңес бердік. Яғни қаржы пирамидасының құрбанына айналып отырған адамдарға қайда хабарласу керек, және оның қандай белгілері бар, сол туралы түсіндірме жұмыстарын жүргізіп өттік. Яғни адамдардың, халықтың қаржылық сауаттылығын арттыру бүгінгі күні өзекті мәселе деп ойлаймын. Негізінен қаржылық және экономикалық қылмыстарға қатысты кез келген ақпаратты сайттан және арнайы боттар арқылы бір ғана батырманы басу арқылы телефонның көмегімен лезде білуге болады. Қазақстан Республикасы қаржылық мониторинг агенттігінің Telegram мессенджерінде арнайы іске қосқан AFM Insider боты арқылы облыс тұрғындары экономикалық және қаржы қылмыстары туралы хабарлай алады. Бұл хабарламалар анонимді түрде қысқа мерзімде қарастырылады. Жалпы QR-код қаржы пирамидалары, контрабанда және көлеңкелі бизнес сияқты санаттарды қамтиды. Қазіргі кезде Шығыс Қазақстан облысы бойынша экономикалық тергеп-тексеру департаментінің өндірісінде қаржылық пирамидаға қатысты екі қылмыстық іс бар. Қазіргі уақытта Чиатай фирмасына қатысты қылмыстық іс қозғалды. Бұл пирамида бойынша 300-ден астам адам жәбірленуші, яғни зардап шегуші болып танылып отыр. Оларға келтірілген шығынның көлемі 300 миллион теңгеден астам теңгені құрап отыр. Негізінен Шығыс Қазақстан облысының Алтай қаласы және де Тарбағатай, Марқакөл, Зайсан қалалары бойынша адамдар осы қаржылық пирамиданың құрбанына айналып отыр. Қаржылық пирамида жайлы көптеген информациялар естіп жатырмыз, көріп жатырмыз, таныстардың арасынан да естиміз, білеміз, практикада да бар ғой. Негізі көптеген мағлұматтар біз білмейтін айтылды және көптеген өзіме информация, қажетті информацияларды алдым. Болашақта да жұмыс істеуге болады. Және де өзімнің таныстарыма, туыстарыма да осы қаржылық пирамида жайлы айтып өтуге болады. Оларға да көптеген сұрақтарды жауабын алуға болады, сондықтан көп көмек тиді. Алдағы уақытта курсқа қатысушыларға берілетін осы сияқты ақпараттандыру, кеңес беру бағытына негізделген басқосулар көбірек өткізіледі. Енді ол сұрақтарға біз өзіміздің мына қазір жинақталуда сол сұрақтар келесі аптадан бастап біз осы арнайы оқып келген заңгерлер арқылы ол сұрақтарға жауап беруге тырысамыз, өйткені қазір біз банктермен де тығыз байланыстамыз. Екінші деңгейлі банктер өздерінің заңгерлерін, өздерінің әлгі сол жұмыс қызметкерлерін сол несиемен айналысатын, нақты соған жауап бере алатын кеңес ретінде осында тартайын деп отырмыз. Сөйткені түстен кейін айтып отырмыз, түстен кейін жаңағы тыңдаушылар өз сұрақтары бойынша, қалауы бойынша сұрақтарын қойып, осы жерден жауабын алуға біз кеңес беруге тырысамыз. Проект в целом нашел отклик. Біріншіден бұл жоба халық тарапынан қолдау тапты. Неге десеңіз, бұл мәселе яғни қазіргі кезеңде барлығында несие бар.
Статистикалық мәліметке жүгінсек, миллионнан аса адам өз несиелерін кешіктіріп төледі. Сол себепті бұл өте үлкен мәселе. Менің ойымша, бұл курстар азаматтардың негізгі қарызға батып, көп несие алуларына жол бермей, көп ақша тауып, аз шығын шығару қағидатын үйретеді деген сенімдемін. Жоғарда айтылған мамандар кеңесін басшылық қалсаңыз, қаржы үнемдеу мен оны мақсатты жұмсауды үйренесіз. Ол сіздің қаражатыңыздың еселенуіне мүмкіндік береді. Игі бастама халық игілігіне жараса болғаны.